Қазақстанда экологиялық таза көлік түрі саналатын электромобильдерді кеңінен таныту бойынша жұмыстар белсенді жүргізіліп жатыр. Алайда дамыған инфрақұрылымның жоқтығынан экологиялық таза көлік түріне көшу баяу жүріп жатыр. Мәселен, Ұлттық статистика бюросының мәліметінше біздің өңірде 70-ке жуық электромобиль тіркелген, ал оларды қуаттайтын құрылғы тек бір жерде ғана бар. Ақтөбеліктердің пікірінше, экологиялық таза көлікті өңірге әкелмес бұрын оларды қуаттау құрылғыларын, жөндеу станцияларын салу сияқты шараларды атқарып алу керек. Жоқ, бізге әлі шыққандай бірінші сервис жасап алу керек қой, оны кім ремонттайды, оны заряд кілейтін жер сол керек қой бірінші. Оны келіп жатыр ғой, соң жүр бастарын ауыртып. Қай жаққа ремонтын білмейді, в основном китайский, соң ненадежный деп китайды сөйтіп ойлайды ғой енді. Енді біздің қысқа келмейді ғой. Иә. Өзіңіз қарадым дедіңіз ғой. Иә. Енді үйде зарядтап аласың да білмеймін, енді арзанға шатыр. Бензин мен газдан ғана сатып алмайсың. Әрі табиғи таза. Вообще удобная вещь, просто у нас. Негізі өте ыңғайлы ондай көліктер. Тек бізде қуаттайтын құрылғылар жоқ. Бар қиындығы сол, әйтпесе экологиялық таза құрал. Жаңартылған ережелерге сәйкес электромобильдерді қуаттау құрылғылары енді еліміздің әрбір елді мекенінде болуы тиіс. Олар автотұрақтарда, жанар-жағармай құю станцияларында, техникалық қызмет көрсету станцияларында, жол бойындағы қызмет көрсету нысандарында, сондай-ақ тұрғын, қоғамдық іскерлік және өндірістік аумақтарда орналасуы мүмкін. Өз кезегінде облыстық индустриялық-инновациялық даму басқармасының мамандары жергілікті жанар-жағармай құю станцияларының басшыларына электромобильдерді қуаттайтын құрылғыларды қазақстандық өндірушілерден сатып алу жөнінде ұсыным жолдаған. Отандық құрылғылар сапасы жағынан да барлық стандарттарға сай келеді, дейді басқарма мамандары. Азерттерге электромобильдерге арналған зарядтау станцияларының құрылысын жоспарлау кезінде отандық станцияларды сатып алу ұсындық. СТКЗ сертификаты бар үш мердігерлерді жібердік. Олар осы мердігерлер біреу Оралда орналасқан, біреу Астанада, біреу Қарағандыда. Біз 11 азиаттерге жібердік біздің облысымызда жұмыс атқарып жатырған. Айта кетерлігі, жанар-жағармай құю бекеттерінде мүгедектер арбасын пайдаланатын мүгедек жандарға қол жетімді кем дегенде бір қуаттайтын құрылғы болуы шарт. Тұрақ орындары автоматты өрт сөндіру жүйелерімен жабдықталуы керек. Электр желісін қорғау дәрежесі IP54-тен кем емес және қалдық ток құрылғысы бар зауытта жасалған зарядтағышты ғана пайдалануға рұқсат етіледі. Жанар Чапаева, Влад Рогушов, Тәулік.